Иә, бүгін біз зоопаркқа келдік. Балнұр мен Бөпетай кіріп кетті. Әттөн, Кәусар, Іңкәр үшеуміз, төртеуміз енді кірейін деп жатырмыз. Жүріңдер, кеттік. Зоопарктың алдында осындай машиналар бар екен. Айсұлтан кіре салысымен жылап біреуін алып алған ғой. Мынау біздің билет. 6 жасқа дейін тегін. Кәусарға 400, маған 800. Біз зоопаркке кірдік. Әне қаран ашты анау. Иә, мынандай құстар бар екен. Күшті. Көрінбейді екен видеодан анық. Аны. Аны көрдің ба? Осындай бірдеңе. Тәжік бұранда мүйізді дейді. Балалар уже ана жаққа кетіп қалды. Бұлар тез ғой, тез-тез көреді ғой бәрін. Міне андай басы бұралып бұралып бірдеңелер жатыр. Жануарларға ешнәрсе беруге болмайды деп жазып қойыпты. Баяғыда біз бегемоттардың аузына булканан салғанымыз есімде еді менің. Мынандай бір ешкі, тау ешкі ма не? А, көгілдір қой деп қойыпты. Іңкәр ғой, тура. Терезенің алдына шығып алыпты. Міне. Біздің Іңкәр да ешкі ғой, үйде любой жерге шығып кете береді. Түсті ғой уже. Іңкәрді көріп шығып алған ғой бұл. Ей, Іңкәр, өйтпе. Жеп қояды сені қазір. Біреу талды сүзіп жатыр. Біз бұны Кәусар дедік. Кәусар бұл сені көріп талды сүзіп жатыр ғой. Жақта қырандар. Төбесі осындай жабық екен, чтоб ұшып кетпеу үшін сеткаға қамап қойған ғой. Мына жақта үкілер екен. Үкілер мен шапалақ. Шапалақ. Мына біреу шапалақ ішінде. Жапалақ. Шапалақ. Иісі сасық екен бірақ мына жердің. Міне шапалақ. Істеді. Қойшы, өтірікші. Кішкентай Ол істеді ғой, кішкентай Анасы бар ғой. Мына жақта қасқырлар. Точно қасқыр өзі. Қасқыр шығар. Қазір ит дегендер болушы еді ғой. Тамақ бер, тамақ бер деп жүгіріп жүр. Мынау жанат тәрізді ит дейді. Мынау не деймін да? Мынаны не үшін істеп қойған? Кәшене ма отырып алып деп ойланып жатырмын да, алты оққан сияқты істеп қойыпты. Яғынан Кішкентай қасқырдың балалары бар екен. тук-тук. Әй! Точно Айсұлтан. Қашы бала. Мындап жатыр, иә. Ана. Шымындар тыныштық. Түрін көрсетті ғой жолы. Мына жақта арыстан бар екен. Қана. Міне ана отыр ғой төбеде, тепшектің үстінде көріп тұрсың ба? Я. Неге сол жаққа барайықшы? Ей, ол сені жеп қояды ғой оның ішіне кірсең. Кіруге болмайды оның ішіне. Су ғой. Қане су? Мынау арыстандардың бассейні деп. Неге басқан? Неге ауыстырам? Ұйықтап жатыр, тұрғызып жібересіңдер, жай сөйлеңдер. Ана ұйықтап жатыр, ана көрдің ба? Оянмайды. Оян. Оянбайды, я. Тыныш бендер. А, сөйтіп жатыр ма? Аю ғой. Қарасай. Қане мам? Томпақ болып жатыр, ана қолын шығарып жатыр, көрдің ба? Ана тесіктен. Көрдіңдер ма? Я. Мынау аюдың бассейні. Ол астында жатыр, төбенде. А, үйінде жатыр ғой ол, иә? Мына су прям әйнекке андай қылып тұр ғой ше. Әйнекке толып тұр ғой. Мама, мен. А, ана жақта аққулар жүр екен. А, көл бетіне жалғыз ақ Кет жүрінде ар жаққа қарай барайық онда. Ана жақта ештеңе жоқ шығар. Балық бар. Мына жақта бір нәрсе бар сияқты, кетіп осы жаққа керек та бірінші. Иә, давайте мына домикқа кіріп шығайық бірінші. Осы домиктардың ішінде болады. А, иә, иә, жылан, балықтар болады домиктардың ішінде. Походу, ана домалақтың ішінде балық қой деймін. Или мына жақта балық па еді, есімнен шығып тұр уже. Зданияның ішінде маймылдар бар екен. Иә. Я. Банан жеп жатқан шығар. Мынандай асып асып тастапты бірдеңелер. Мына жіптерге секіреді ғой, Айсұлтан, маймылдар. Мына жіптерге секіреді, ана жіптерге. Сөйтіп секіре ма? Тазикпен су ішеді екен. Ма, не бұл? Бану, мынау аққу ма? Аққулар иә, аққу ғой. А. Қаздарға ұқсай ма, иә? Ақ қаз сияқты ма? Аққу деген анау ғой, мойны бүйтіп қайырылып қалған. Мынау қаздар ғой, үйректер ма, бірдеңелер ғой. Отырып екеуі әңгімелесіп жатыр. Қоп қоп дейтін не еді? Нар неге бізге қарап тұр, сен қалай ойлайсың? Сол біз тамашалауға келген сияқты. Қайтып жатыр? Біздің айлығымыз да көтермей жатыр. Сен ойлағың көтермей жатыр деп жатыр. Біз мына жерден шықтық. Бұл жерде шимпанзелар, иә. Тұр ғой ар жағынан. Бар екен. Кіре ме? Жоқ, ал ар жақта мына домалаққа кетіп бара жатырмыз қазір, мына жақпен айналып. Бір зданияда бар екен, мына домалақтың жанында. Мына жақта тағы бірдеңе бар екен. Біз ештеңе жоқ па десек, бар екен. Мына бүйтеміз қоян. Төбесіне шықтық. Я ешкі. Ана домик домик қылып, бәрін күшті қылып қойған ғой, иә. Мынаның ішінде біреуі жатыр. Мына жағы шұңқыр екен. А, Кәусар, олай көрсетпей ақ қой. Қорқам көтеріп. Бұл жақта тау қойлары екен. Домалақтың іші аквариум екен. Кірейін деп жатырмыз, кіріп келе жатырмыз аквариумға. Вау, мынандай балықтар бар екен. Кәусар, ол жаққа өтпе. Ана тоқ беретіндер ғой анау. Мынау, мынау, мынау жүріп жатқан ше. Аха. Дәу болып сол. Солар тоқ беретіндер. Жоқ, ана өліп қалған ғой. Қайсы? Мынау өліп қалған. Мынау қара ма? Иә, өліп қалған анау. Өліп қалған, иә, шынымен мынау, иә, өтірік қой мынау. Мынау тірі, міне, көзі жанып тұр ғой мынаның. Біздің Айсұлтан қарны ашты, жейін деп жатыр қазір. Тас жеп жатқан жоқ, Айсұлтан, олар. Балықтарға камераның несін қаратып, там спичкасын жақсаң, көздері жанады екен бұлардың. Мә, әдемісін айналардың. Әдемі екен, иә, Кәусар? Ана көктері әдемі екен, иә? Иә. Мынаның түрін ай, мынау біртүрлі екен, жерде жатқан, қорқынышты екен. Бұл күшті. Иә, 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 сол әдемі екен көктері. Қорқынышты акула. Дәу. Ортадағы дөңгелекте де осындай нелер бар екен, балықтар. Қарнымыз ашты, отырып әкелген анау мынауымызды опырайын деп жатырық. Әсіресе Кәусардың қарны ашқанына, уже кіргеннен бастап қарны ашты. Біз мына мосттан өтіп жатырмыз. Қайсы, не ол? А, ана көлде кішкентай балықтар бар екен, көрінбейді да ғой вообще. А, міне, міне, мына жақта. Кукуруз жатыр. Онша көрінбейді екен видеода. Бұл домиктарда не бар? Қазылар ұйықтайтын сияқты. Жүгіріп жүр ғой. Қаз, қаз емес мынау, аю. Қарным ашып жатыр деп жатыр, Іңкәр. Что там, что случилось, а? Упадешь? Мама, ана жерде бір нәрсе жазып тұр. Иә, ешнәрсе беруге болмайды деп тұр ол жерде. Ызаландыруға. Бәрі құстар екен. Төбесі полный жабық, дөңгелек. Қыста бану, міне, ішінде бір здание тұр ғой, может, сол жаққа кіргізетін шығар. Мына судың ішінде бегемот бар екен, крокодил бар екен. Судан шығып жатыр. Анау тұр. Жүр, бегемотқа барып қайтамыз а. Ана бегемот емес. Не ол? Айнашым, анау не екенін айтайын ба? Бегемот. Иә, ана жақта зебралар бар екен еще, түйе құстар ма, там бірдеңелер жүр. Ау дейді қазір саған. Түйе, Ау. түйе. Ау. Дәу ақ түйе. Айсұлтан, Айсұлтан, қара, көрдің ба? Қорықпа, қорықпа. Тасбақалар бар екен мына зданияның ішінде, тасбақа, келестер бар екен. Көрінбейді еш нәрсе, иә. Мына жақта ше? Бұл жақта да жоқ. Сыртқа шығып кеткен ба? Бәрі бірдеңе ғой, иә. Крокодилді таптым мен. Таптың ба? Иә. Вау. Қан түрі өліп қалғанға ұқсайды екен, иә. Күшті тасбақа бар екен. Басы ар жақ қарап тұр екен, иә, мына жақта құйрығы екен. Ана басы мына жерде тұр ғой, мына жерде көрсетеді. Айбай, жыланнан жаман қорқамын ше. Крокодил. Крокодил жатыр. Міне, иә, крокодил бар екен мына жақта. Мен мынаны өлі ма десем, мына түрі крокодил екен ғой. Екі жылан бар. Біреу, екеу, екі жылан. Иә, біреу ар жақта оралып жатыр, мына біреу жайылып жатыр. Кәусар, ұрма, ұрма. Әпше, Кәусар жатыр. Жылан ба? Қап қара, қара жылан оралып жатыр ғой еще, мама. Жүр. Ішінде қанша мысық жатыр екен? Сары, мен сарымын. Кәусар, ұрма олай. Иә, мына жақта кішкентай жыландар бар екен. Қайсысы? Мынау жатыр арасында. А, міне, ана жатыр. Ау. Аяқта жылан кел көрсетеді. Иә, анау жаңа байқамағанмын ғой мынаны талдардың арасынан. Деймісің, ай. Мына жақта да бар екен. Айсұлтан, кел, Айсұлтан, мынаны қара. Қызыл жылан бар екен. Шыққысы келіп тұр ғой мұның. Халық питон дейді. Королевский питон. Жылан, жылан, қимылдап жатыр. Жай, жай. Жылан қимылдап жатыр. Домалатып жатты ма? Иә, домалап жатыр. Қалай жатты? Домалап жатыр. Почему-то паркте піл мен жирафты көрмедік. Оларды осылай өтірік істеп қойған сияқты ғой. Негізі парктің іші өзгеріпті, достар, келуге совет беремін. Біз бірақ келмегенімізге біраз болған еді. Биыл мүлдем басқаша болып тұр парк. Күшті үлкейткен, ішінде көп нәрселер бар. Қара, жанында кішкентай бөпесі бар екен, иә, Айсұлтан? Бөпесі бар. Бөпесі. Иә. Бөпесін тапты. Кім тапты? Бөпесін. Бөпесін тауып алды ма? Біз наконец-то ана жирафты таптық қой. Мына жерде шоттай. Вау! Жылан келсе. Бер, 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 қызым. Жылан. Иә. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Қош, аман сау болыңыздар.